Айта кету керек, қор қазіргі таңда мемлекеттік кепілдендірілген тегін медициналық көмекті әкімшілендірумен айналысып жатыр. Өйткені 2020 жылға дейін тек қана осы денсаулық сақтау жүйесінде медициналық көмек осы кепілдендірілген түрі ғана көрсетіліп жатыр. Жалпы қор шотына түсіп жатқан қаражат қордың ұлттық банктегі шотына түседі. Сондықтан міндетті түрде тек қана сақтандыру мақсатында бұл қаражат осы ұлттық банкпенен қаржы инструменттеріне салынады да көбейтіліп отырады. Ал қор өз күнделікті жұмысында бұл қаражатқа ешқандай шығындауға мүмкіндігі жоқ. Жалпы қаражаттың ешқайда кетпейтіндігіне күмән болмау керек, өйткені заңда нақты көрсетілген қордың шотына түсетін қаражат ұлттық банктегі шотқа түседі, және де ұлттық банк оны өзі емес, өзі шешкен қорларға емес, бағыттарға емес, ал тікелей үкімет көрсеткен, үкімет белгілеген құнды қағаздарға ғана құюға мүмкіндіктер бар. Әрине, қор әрбір таңдалған медициналық мекемеге қаражатты жібереді, егер де ол медициналық мекеме қормен келісімшартқа отырған болған жағдайда болса. Жоқ, сіз ол қаражатты қайтарып ала алмайсыз, өйткені бұл қор жалпы айтқанда қордағы қаражат жинақтау қоры емес, қаражат қанша болса да жиналғанына қарамай, ол сіздің таңдағаныңыз бойынша, немесе сіз бармаған жағдайда да басқа азаматтың жаңағы медициналық көмекке жүгінуіне мүмкіндік беріп, әрине сол медициналық көмекті төлеуге тек қана жұмсалатын болады. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде емдеу сомасы шектелмеген. Әрбір азамат өз атына, немесе азаматтың атына жұмыс беруші шектеулі түрде соманы аударғанымен, азаматтың қажетті жағдайда қажетті медициналық көмек көлемін жаңағы аударылған сомамен шектелмейді. Сіз өзіңіз таңдаған дәрігерге әрине жүгіне аласыз, егер де ол дәрігер сіздің тіркелген емханаңызбенен келісімшартта болса, немесе ол дәрігер істейтін емхана қормен келісімшартта отырған болған жағдайда ғана. ЭКО қызметі тегін кепілдендірілген медициналық көмек көлемінде көрсетіледі. Келешекте әрине медициналық сақтандыру жүйесі жұмысқа енген кезде бұл осы сақтандыру жүйесінде көрсетілетін болады. Өйткені заңда көрсетілген медициналық көмек көлемі шектелмегендіктен, әрине әрбір аударым менен жарналар төлейтін орындарының да саны шектелмеген. Бірақ жалпы әрбір азаматқа осы жүйеге төлемдерінің салмағы артпас үшін көлемдер мен аударымдардың мөлшері 15 ең төменгі айлық көлемнен аспауы тиіс. Бұл жерде ең жоғарғы көлем шектеуі бар. Медициналық сақтандыру жүйесі енгізілгеннен кейін әрбір азаматтың жоғарғы технологиялық қымбат медициналық көмекті алуға мүмкіндіктер туындайды. Егер де ол азамат сақтандыру жүйесінде қатысқан болса, ол азамат үшін бұл қымбат медициналық көмек түрлері тегін болады.